Келесі тапсырма бізде өрнекті ықшамдаңыз. Логарифм түрінде берілген өрнек. Так енді мында не деп жазуға болады? 81. Так, 81 логарифм 9 негізді 5 деп жазуға болады. Қосылған 3. 3 логарифм мында қате бар, қараңыздар. Мында түбірдің астында 6 мынау. Қана жазған кезде қате кетіп қалған. Енді бұл дегеніміз 3 түбір асты 6 деген сөз. Бөлінген 409. Көбейтілген. Так, мына жерде енді түбір асты 7 дегенде түбірді енді біз 7-нің 2 дәреже 2-ден 1 дәрежесі деп жазуға болады, иә. Сосын көбейтілген 2 логарифм 7 негізді 25 деп жазамыз. Азайтылған 125 логарифм 25 негізді 6. Сонымен тең. Енді 81 дегеніміз 9-ның 2 дәрежесі. И ол мынау деген сөз ғой, 9-ның 2 дәрежесі логарифм 9 негізді 5 болады. Сосын мына 2 дәреже 5-ке барады деген сөз. Сол кезде енді мен мынаны былай жазам. 9 логарифм 9 негізді 5-тің 2 дәрежесі, яғни 25 болады. Қосылған мындағы 3 дәреже түбірдің астын мында түбірге барады. Сол кезде бізде 3 логарифм 3 негізді и түбір асты 6-ның 3 дәрежесі деп жазуға болады, иә. Бөлінген 409 көбейтілген мындағы 2 мен 2 қысқарады. Сосын 7 логарифм 7 негізі 25-тен бізде нәтижесінде 25 қалады қосылған. И мына өрнекті толықтай мына жерге әкеп ықшамдап көрсетейік. 125 логарифм 25 6 дейді. Жақсы, мына 125 дегеніміз 5-тің 3 дәрежесі. Логарифм 5, 25 дегеніміз 5-тің 2 дәрежесі. Сонымен мына 3-ті деген, жоқ, 3-ті апарудан бұрын асықпай, мына 2-ні логарифмнің алдында сүретін болсам, 5, 3 көбейтілген 2-ден 1 болады, иә? Логарифм 5 негізді 6 болады. Ең мынау 3 бөлінген 2 деген дәреже 6-ға барады. Сол кезде бізде 5 логарифм 5 негізді 6, 3 бөлінген 2 дәреже деген сөз. Мынаудан енді бізде шығады 6, 3 бөлінген 2 деген сан шығар екен. Енді бұны ықшамдап қойғандықтан мында бірден жаза салайын. Немесе оны былай жазуға болады. Бұны дегеніміз түбір астында 6-ның 3 дәрежесі, ол дегеніміз түбір астында неше болады? 216 болады деген сөз. Немесе 3 түбір асты 3 деп жазуға да болады деген сөз, иә. 3 түбір асты 3 деп жазған дұрыс сияқты. Жоқ, 3 түбір асты 3 емес, 6 түбір асты 6. Иә, тең. Мынаны өшіріп тастайын қазір. Так, енді есебімізді жалғастыратын болсақ, мында бізде 25 қосылған, мында жаңағы мынамен бірдей ғой. 6 түбір асты 6 бөлінген 409 көбейтілген 25 қосылған 6 түбір асты 6 болады екен. Тең. Енді мына екеуін көбейтеміз әрине. Мына қайсында қосу? Мына қосу емес, мында азайту ғой, иә. Таңбадан қате кеткен екен. Азайту болады. Сонымен 25-тің квадраты дегеніміз 625 азайтылған. Так, мына жерден енді шығады 36, 36-ның 6-мен көбейтіп 216. 216 бөлінген 409 тең болады. 625-тен 216-ны азайтқан кезде 409 шығады. 409-ды 409-ға бөлеміз, тең болады. Бір деген жауап шығар екен.